Қазақстанға тәуелсіздік жылдары 330 миллиард ақш доллары тартылған болатын. Мемлекетке Америка тарапынан 50 миллиард доллар түскен. Оның дені мұнай-газ саласына бағытталды. Осы тақырыпты экономика жаңалықтарының шолушысы Мерей Мұратханқызынан білеміз. Мерей, тізгін өзіңізде, қайырлы таң. Рахмет, Жансая. Өткен жылғана ақш Қазақстанға 5,34 миллиард доллар инвестиция қойды. Бұл соңғы 5 жылдағы рекордтық көрсеткіш. Армысыздар. Қазақстан ақшпен сауда байланысын орнатқан 79-шы мемлекет. Былтырғана екел арасындағы сауда саттық 2,1 миллиард доллардан асқан. Қазірдің өзінде көрсеткіш жаман емес, экспорт 464,7 миллиард долларды құраса, импорт 835,4 миллиард долларға жеткен. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 12,15%-ға көп. Елімізге америкалық көлік құрал жабдықтары және көлік бөлшектері әкелінеді. Қазақстандық минералды өнімдер мен химия өндірісі ақшта сұранысқа ие. Бүгінде елімізде 500-ге тарта ортақ компания жұмыс істейді. Былтыр қос тарап арасында 685 миллиард доллар болатын 6 инвестициялық келісім жасалды. Нұрсұлтан қаласында іске қосылған Астана халықаралық қаржы орталығында жасалып жатқан келісімдер түрлі саладағы мүмкіндіктердің зор екенін айғақтайды. Айтпақшы, соңғы 5 жылда ақш пен Қазақстан арасындағы сауда инвестициялық қатынас едәуір нығайған. Қытайдағы Тесла компаниясы құрылған сәттен осы күнге дейін 5 миллиард долларды желге ұшырған. Биыл жарты жылдықтақ ұйым жиыны 2,16 миллиард юанды жоғалтты. Бұл күніне 4 миллион доллар деген сөз. 2014 жылы негізі қалаған компанияның шығынға батуына қаржыны тиімсіз пайдалану, әлсіз сауда мен сәтсіз пікірлер себеп болды. Бір жыл бұрынғана кәсіпорынның нарықтық құны 12 миллиард долларға жеткен. Бұл рекордтық көрсеткіш. 2017 жылдан бері ел үкіметі электрлі, отынды, автокөліктер мен гибридті плагиндерді субсидиялауды тоқтатқан. Нәтижесінде Қытайдағы электромобиль өндірісі күрт төмендеп кеткен. Енді мамандар жұмыс күшін 14%-ға азайтуды көздеп отыр. Оның үстіне сатылған көліктердің 20%-ы, яғни 4800-ге жуығы кері қайтарылды. Енді Тесла кей өнімдерін басқа компанияға өткізбекші. Дегенмен қытайлық өндірушілер намысқа тырысары анық. Нәтижесінде американдық компаниялар елде сатылатын көліктердің бағасын төмендете алады. Өткен айда елімізде ипотекалық несие беру рекордтық көрсеткішке жетті. Жиыны 1,5 триллион теңге қарыз берілген. Несие алушылардың 74%-ы өзін-өзі жұмыспен қамтығандар. Қарыз беру бір жылда 15,17%-ке өсіпті. Әсіресе Нұр-Сұлтан қаласында ипотекаға пәтер алатындар қатары артқан. Оларға 43,3 миллиард теңге берілді. Алматыда 24,15 миллиард теңге, ал Шымкентте 4,5 миллиард теңге бөлінді. Бұл жалпы қарыздың 60%-ы. Мамандардың айтуынша, баспана хит пен 7-20-25 бағдарламасына елордалықтар белсенді қатысуда. Ал Қазақстан қор биржасында доллардың орташа бағамы 385 теңге 6 тиынды құрайды. Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Экономикамыз қуатты, әр күніміз шуақты болсын. Жансая, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Экономика жаңалықтарына шолу жасаған әріптесі Мерей Мұратханқызы. Мерей, күніңіз жақсы. We'll be right back.